Мына жігіттер жаңағы тапсырыс. Коэффициентке мән беріңіздер. 30.050 коэффициентпен түскен корпоративтік тапсырыс. Қабылдаған соң мына екі адрес шықты. Біреу Төле би қаладағы адрес, ал екінші адрес бұл мына Әуелбекова 169. Бұл Көкшетауда екен. Мен басында ойладым, бұлар тапсырыс бергенде қателесті. Бұл Алматының бір түкпірінде бар шығар осындай көше деп хабарласқан едім. Жоқ, Көкшетаудамын деді. Осы кісіге хабарластым. Сосын оқталып шығып кеттік қой жолға. Мына суммасы 132.560. Корпоративтік тапсырыстың астында көрінбей қалған. Амана. Сосын мына километраж 1616. Осы тапсырысты қабылдаған кезде маған Ресейдің техникалық орталығынан хабарласып сұрады, қанша уақыт алып барасыз? Айттым, 1,5 күн, 1,5 тәулік шамамен деп. Жарайды деді, одан басқа артық сұрақ қойып не қылмады. Мынау аяқтағандағы тапсырыстың несі суммасы. Ал мынау алып барған затым. Қателеспесем, Xiaomi Redmi деген телефон, ұялы телефон. Бұның өзінің бағасы, доставканың бағасынан ашыққан негізі. Бір қалай қателесіп жүрген ба енді, о жағын білмедім. Мына суммасы. Мынау балансқа түскен кезі 132.860. Мынау ұстаған пайызы. Енді мен бұл тапсырысты алған кезде бір 2 сағат бұрын промокод қосқам. Менде 6 сағатқа промокод болған. Соны қостым. Сол кезде қабылдаған негіз. Содан кейін процент пайыз ұстамадау деп ойлаймын. Тазасы 132.459 теңге.